Орталық сайлау комиссиясы Қазақстан Республикасы президентіне үміткерлердің шығын мөлшерін бекітті. Сонымен әр кандидатқа сайлау алды көпшілік шараларын үгіт-насихат жұмыстарын жүргізуге 7 331 000 теңге бөлінетін болады. Осыған сәйкес қаулы бүгін комиссияның отырысында қабылданды. Кандидаттарға теледидардан 15 минут, радиодан 10 минут, мерзімді баспасөз басылымдарында немесе желілік басылымдарда 0,1 баспа парақтан аспайтын көлемде 2 мақала жариялау үшін бірдей көлемде қаражат бөлінуі көзделген. Үміткерлердің теледидардан сөз сөйлеуіне 5 миллион 250 мың теңге, радиоға 200 мың теңге бөлінеді, ал қалған қаражат өзге шығындарға жұмсалатын болады. Отырыста бұдан бөлек президенттікке үміткердің сайлау қоры туралы айтылды. Біріншіден, кандидаттың өз қаражаты және оны ұсынған республикалық қоғамдық бірлестік кандидатқа бөлінген қаражаттың жалпы сомасы заңнамада белгіленген ең төменгі жалақының 12 мың есе мөлшерінен аспайды. Бұл 510 миллион теңге. Екіншіден, республиканың азаматтары мен ұйымдарының ерікті қайырымдылығының жалпы сомасы заңнамада белгіленген ең төменгі жалақы мөлшерінен 15 мың еседен аспайды. Бұл 637 миллион 500 мың теңгені құрайды.